Сәлем баршаңызға. Бүгін мен сізден өте дәмді таңғы аспен бөлісетін боламын. Мен 2 адамға арнап жасаймын. Үйдегі барлығымды осылай алып, пакеттен шығарып бөлетін боламын. Сіздерде булкадан болса, сондай булкаданға жасасаңыздар да өте дәмді болады. Үйде тостер болса, тостерге салып алыңыздар. Менде тостер жоқ, сондықтан да үйдегі нандаламды 2-ге бөліп аламын. Және де үстіне сливочный плавленый сыр жағатын боламыз. Осы нанның үстіне сливочный плавленый сыр жеп көрмесеңіздер, міндетті түрде жеп көріңіздер. Дәмі деген өте дәмді, маған өзіме өте қатты ұнайды. Осылай нанның үстіне жағып аламыз. Енді семгамызды алып, осылай мен ортасынан бірінші кесіп аламын, чтобы өзіне мешет етпес үшін. Қалған семгамды міне ыңғайланып, жұқа етіп кесіп аламын да, жаңағы сливочный плавленый сырдың үстіне жағылған нанның үстіне қоямын. Осылай әдемілеп қойып шығамыз. Өте жұқа етіп кесеміз. Нанның үстіне қоямыз. Дәмі деген өте керемет. Барлық жуылған жасыл шөптерімізді алып, бұл жерде менде руккола мен шпинат. Осылай түптерін кесіп тастаймыз да, қалғандарын 2-ге бөліп салатын боламыз. Жуылған огурцымызды алып, осылай дөңгелектеп тураймыз. Помидорымызды да, онда менде черри, кішкентай осындай дәмді помидорлар ортасына бөліп, төбесіндегі төмен жерін алып тастаймыз. Яғни түбіртегін алып тастаймыз да, әдемілеп тәрелкемізге орналастырамыз. Сәнде өздеріңіз орналастырып қойыңыздар. Сәндік үшін бәрі пайдалы кунжутты бетіне себеміз. Және де асқабақтың дәнін үстіне осылай сеуіп, үстінен базилик сеуіп жіберсеңіздер, өте дәмді болады. Ал ас болсын, таңғы астарыңыз дәмді болсын. Таңғы астар рецепті ұнаса, лайк басыңыз, және де комментарий жазып қалдырсаңыз қуанып қаламын.